Енді мәселеге, басқа мәселеге ойсайық. Мына қазақ бейнелі өнері соңғы жылдар айтып жүр, ұлттық бояуынан қол үзіп барады деп. Осыған сіз келісесіз бе? Мен енді қазақтың өнері бұрыннан бұрынғыдай емес дегенге келіспеймін. Себебі әрбір уақыттың өзінің өнері бар. Мысалы, баяғы қасиеттің заманы мен қазіргі заманды салыстыруға болмайды мысалы. Қазіргі техникамыз, үйіміз неше түрлі ғимараттар салынып жатыр. Біздің заманымыз өзгеріп бара жатыр. Жаңадан машина, жаңадан киім, жаңадан дизайн шығып жатыр ғой. Сол кезде біз бұрынға қарамауымыз керек. Қазіргі өзінше бір бағыт болу керек та сюжеттің өзінде де. Бір өзің талғамы мүмкін реалды әдемі суреттер болса, біреу мүмкін абстракцияны жақсы көреді, біреу басқа бір нәрсе, біреу табиғатты жақсы көреді деген сияқты. Сол үшін әрбір бағытта жету керек жұмыстар. Ал бағалану керек. Осы өзіңіз айтып отырсыз, жаңағы Қастеевті айтайық, Қожықовты алайық, ұлттық бейнелеу өнерінің негізін салған тұлғаларымыздың туындылары ұмыт болып бара жатқан жоқ па? Иә, оны мысалы Қастеевтің жасаған жұмыстары өте көп. Оның музейде де бар, жай жеке қолдарда да жүр ме? Соны бірлестіріп, Қастеевтің өзінде де үлкен музей жасауға болады. Себебі жаңа айтқандай қол жүйкіп бар, көп қолда жүрттер көп астанада бұрынғы болған. Соның бәрі өнері ол бізге қарағанда, біз қазір қазір одан үйренуге болады, классика. Біз ұмытып бара жатырмыз кейде. Қазіргі біз жастарға сабақ береміз, мысалы көбі оңай бір жолмен сурет салуды, мысалы бұрынғыдай техникасын үйретіп акварь елдің мысалы немесе майлы бояу қалай жазу керек, оның бәрін білу керек адам, үйрету керек. Шеберлік деген жақсы ғой. Егер шебер болсаң, онда ары қарай басқа да жаңа түрлерін тауып кете бересің өнердің мысалы бейімделіп дегендей. Бірақ енді жаңағыда үлкен ағаларымыз, біз аталарымыз оның өнері мықты, жаңа үйренетін жағдайлар көп мысалы ондай. Дегенмен солар ескерусіз қалғандай. Ескерусіз болғанда Қастеевтің енді 100 жылдығын жасаған жатыр өкімет бойы. Алдағы уақытта. Алдағы уақытта оны қалай өтетінін, оның қалай қандай іс-шара болады ол жағы мен беймәлім әлі. Бірақ та суретші деген көзқарас қазір жақсы болуға тиісті ғой. Себебі мысалы біздің Телжанов өмірден өтті, мықты суретші мысалы. Сол енді сондай адамдар болған мысалы. Мысалы Телжановтың юбилейінің өзінде көп адам келмеді баяғы заманда, өзі тірі кезінде. Мысалы адамды суретшіге өзінің тірі кезінде керек қой адам халқына. Сол үшін суретшіге деген кішкентай көзқарас жаңарса деп ойлаймын. Суретші өнер адамына деген мысалы. Кейде әртістерді көп көрсетеді қалай қалай екен мысалы концертте. Бірақ суретшілер тоже өте аз мысалы. Жаңа өзім айтқандай осындай хабарлар көбейіп тұрса, жастармен де жақсы білетін сөздерді шақыру керек осы жерге. Тілеужан Бағыбайұлы, енді сізден мына мәселені сұрағым келіп тұр. Жалпы біздің қоғамның, осы азаматтарымыздың қылқалам сурет өнерін қабылдауы қандай деңгейде? Ол былай енді қазір бізде айтқанда біздің адамдар ішінде өте мәдениеттілер бар мысалы. Біраз мәдениеттілер шетелге бара жастарымыз көбейіп жатыр мысалы. Барып көріп өмір сүріп жатқанына байланысты ба? Бірақ мәдениетке көзқарас бәрібір көрмеге баратын адамдар өте аз бізде қазақты шынын айту керек. Көбінің фокусы мысалы жайлау немесе қазақ үй аттар сонда сонда ұлттық оны мен жаман деп айтпаймын әр үйде болу керек те әртүрлі пейзаждар нелер деген сияқты бірақ та өнердің суреттің түрі көп қой мысалы жақсы әдемі квартирада әдемі пәтерлерде мысалы мен ойымша бір жақсы бір акварель жұмыс мысалы таза болып көрінеді әдемі бояу да ашатын рең ашатын басқа да бір көңілге нәр беретін жүректі сезімін жақсартатын үйге бір жақсы бір аура әкелетін картина керек та мысалы ауыр емес сол сияқты талғам әртүрлі кейде бір бай елдің адамның үйіне барасың мысалы картинасы бір 10 мыңға тұрмайтын картина 5 мыңдық картина іліп қояды рамасына қарап алған мысалы рамаға қарап сол сияқты талғам деген керек талғам болу үшін адам деген мынандай үзбей мына көрмелерге бару керек көп оқу керек немесе көп нәрсе көру керек қой біз третьяковкаға барып мысалы бізде де музейлер бар қарап дегенде түсінікті енді мына мәселені айтайыншы сізге мәселен мен жаңағы күнделікті теледидарлардан көрсетіп жатыр жаңағы шетелдік аукциондарда да Винчидің дейік мәселен жаңағы бір туындылары керемет миллиондаған долларға сатылып жатады дұрыс мен сол ақпаратты қабылдай алмаймын менің ұғымымда ол анашама ақшаны жаңағыдай бір картинаға шашу дұрыс емес секілді болып көрінеді оған ол неден себебі неде себебі өнер деген нәрсе менің ойымша өнер биік болу керек биік тұру керек
өнөрчүлөрүн мемлекет жаксы дамыйт да, жаксы болот, мыкты болот. Италия болсун, бар элдер мисалы өнөрчүлөрүн алда мисалы Франция мисалы алда мисалы, э? Немесе мына Ван Гог кагенде көп сүрөтчүлөр бар, булар капиталдын миллиондоп турат. Акча жетпөгөн Казакстандын. Себеби ал улутунун онун мактанышы бол деген. Бизде де бар го жаксы сүрөтчүлөр мисалы. Сүрөт деген маселе болду үлкөн анын размерінде эмес, анын несинде эмес. Ол әр түрлі сүрөтчүн тапкан тапкырлыгында, оның техникасында, оның билимдигинде, оның көргөн бир нерсе сезгенинде мисалы. Сол үчүн мен бир эки квадрат болсо да мисалы сатса бәлен акчага мен таң калмаймын. Себеби казыркы кездеги заманда мисалы картина деген нерсе ол керек нерсе болуп алуу керек да мисалы керек сыякты. Мисалы чет элде кызык калса картинага акчасын аянбай алат да мисалы картинага. Себеби ол картина ойлойт оган жаксы бир кубаныч, бир бакыт экенин, бир өзүмдү турган кезде бир дос сыякты сезинем. Ол үлкен қасиет қой мысалы картинасы жақсы көрем деген. Ал енді осыдан бір сұрақ туындайды. Шетелде танылып жүрген қазақ суретшілері бар ма бүгінгі таңда? Көп суретшілер бар. Шетелге шығып жатқанда бар мысалы Төлепбай Берболат деген суретшіміз бар, біз жақсы суретші. О да көп жерде көрме жасады мысалы. Бізде менде де кішігірім көрмем болды шетелде. Сол сияқты мен көп суретшілер өздерінің несімен өздері жағдайлар мен барып жатқандар көп мысалы жасаған. Бірақ онда да өкімет жағынан, не жағынан, министерство, мәдениет министрлігі жағынан қолдау керек сияқты. Себебі біз біле бермейміз қай жерге бару керек, қандай кадрлері бар, кіммен қалай сөйлесу керек деген сияқты. Көбінесе біз жеке кадрлерімен сөйлесіп жатырмыз. Ал шетелдік өнер сарапшылары, өнер зерттеушілері, сыншылар тарапынан қазақ суретшілері қандай бағалуда? Ол жақсы. Себебі қазақтың өнерін шетелде жақсы құрметтейді. Себебі біздің бояғымыз басқаша керемет. Бізде Қазақстан өте кең жер ғой. Соны біздің тауымызды айтсақ, мысалы тауда, мысалы даланың өзінде де былай қарасаңыз бояу жоқ сияқты, бірақ та көктемде қай кезде басын құлпырып кетеді ғой. Сол үшін қазақтың суретшілердің өздері мысалы қазақтың өнері сияқты, мысалы теке емес сияқты, біз өте талантты адамбыз ғой. Біздің қол өнеріміз қалай дамыса, біздің өнеріміз де мықты, мысалы бояқты жақсы көреміз. Себебі біз өзімізше бір мықты қасиетіміз бар да, себебі жақсы ойлана білеміз. Әлі бұзылған жоқпыз, сөйлесіп жатқан адамдарымыз ғой. Түсінікті. Енді көп адамның ойында мәселен қазақ бейнелі өнері десе Қастеев келеді есімізге. Ойымызға оралатын сол кісі. Одан басқа адамды есімізге түсіре алмаймыз. Қастеев секілді жаңағы аты шыққан суретшіні есімізге түсіре алмаймыз. Не себепті? Себебі аз жазамыз біз, аз жазады. Себебі айтып отырмын ғой, бір кітап шықты, ол соған қуанып отырмыз. Көбірек болу керек қой ондай кітаптар мысалы. Мысалы шетелге барсаңыз өзінің қаласы туралы, суретшілері туралы көп кітаптар біледі. Себебі ол жақта адамдар бірінші қалаға араламайды, музейлерді, галереяларды қарайды мысалы. Жақсы мәдениет жерге барады мысалы. Мәдениет деген қарайды сол. Мысалы бізде алда Астанада көбейіп берсе сондай адамдар көп бара ма деп ойлаймын. Сондай нәрселер аз біздің Астанада да. Салынып жатыр жаңадан енді, бірақ міне сіздің осы айтып отқан сөзіңізге байланысты бір сұрақ келіп түсті. Ресейге барсаңыз Эрмитаж, Третьяков галереясын тамашалайсыз. Францияға барғандар Луврға тамсанады. Бізде сондай мәдени бренд қашан пайда болады деп Жеңіс есімді көрерменім сұрап жатыр. Дұрыс, өте жақсы сұрақ. Бізде Қазақстан енді Алматыда бар Қастеев мұражайы мысалы. Оған да барады енді Алматыға барғандар. Себебі туристтер болсын, кім болса да көріп шығады енді. Енді Астанада жаңадан музей салынып жатыр. Ол қашан ашылады білмеймін. Бірақ та біз кішігірім музейлері бар, қазіргі заман музейі дейді мысалы. Немесе Назарбаев орталығында да бар, пирамидада да бар бір екі кішігірім галереялар. Оны үлкен музейде байытуға енді алшақ енді кішігірім галереялар. Бірақ болашақта мына салынып жатқан музейіміз үлкен болатын сияқты. Ол енді соған қарап тұрмыз. Бірақ керемет барлығын басқа тірте көп сияқты басқатын басқаса ондай жоқсын мысалы. Мысалы көптен бері суретшілер жұмысын алынған жоқ мысалы үкімет тарапынан музейде. Қастеевке барсаңыз бұрынғы суретшілердің жұмыстары кейінгі толқындардікі жоқ ешқандай. Мысалы ода ойланатын мәселе мысалы өмір деген жаңарып жатыр ғой қазір. Жаңа суретшілер пайда болып жатыр. Сол суретшілердің жұмыстарын алу керек, көрсету керек деген сияқты.
Şimdi siz özünüz айтып жаттыңыз жана жаңа туундулар алынбайт деп. Бул өзү бир әлемдик үрдүс кой. Менин билүүмчө, өйткөн бир өнөр ордасы менен бир өнөр ордасы жанагы белгилүү сүрөтчүлөрдүн туундулары менен алмашып дегендей бир-биринен алып бизде ондой жок дейсиз го. Энди бар, бирок кичигирем гана. Энди одан да үлкөн болсун деп ойлойм да, себеби Казакстан мыкты эл кой. Экономиясы көтөрүлүп жатып, ушуну энди сүрөтүмөрдү үлкөн дарежеде көтөрүлүп, сондай бир жакшы жакшы өнөрдү колдойт адамдар пайда болуп, жеке менчик адамдар, меценаттар, себеби мисалы Ресейде мисалы Третьяковдун өзү, Морозовдун өзү баягы сүрөтчүлөр колдоп жагдай жасаган, сүрөт картиналаган. Бизде мисалы ондай адамдар бар, жок эмес мисалы. Ресторан бар, жасап аткандар энди жок деп айтып болмайды. Бирок алар көбөйсө деп ойлойбуз. Бизге да жакшы болот эле. Жеке менчик жагынан көмөк болсо мисалы сүрөтчүлөргө. Себеби мен бираз сүрөтчүнү көрдүм, Россия сүрөтчүлөрү. Аларга жакшы үлкөн компаниялар путевка берип, сүрөт салууга колайлуу жагдай жасайт экен. Төлөп дегенде ал биздин сүрөтчүгө жакшы эле, жакшы болот эле. Себеби сүрөтчүлөр али краскнын өзү Казакстанда чыкпайды. Иши материалдарын баары чет элден алууга туура келет мисалы. Сол үчүн бираз эле көмөк керек энди деп ойлойм. Түшүнүктө. Тилеужан Багыбайұлы, сизге убакыт тауып осы биздин кабарыбызга катышканыңызга алгыс айтамын. Жана осы бүгүнкү әңгіме барысында көтөрүлген осы Казактын кылгалам өнөрүнө катышты көтөрүлген маселелер оң чечимин тапсын деген тилек билдиребиз. Рахмат. Кадырменде телекөрүмөн кауым, осы менен бүгүнкү кабарыбыз аякталды. Эфирде келеси жүздөшкөнчө аман сау болуңуздар.